Мен қаланың қызы едім. Үйдің жалғыз еркесімін. Әкем де анам да қатал болды. Аяғымды абайлап бас қызым. Қаланың қызы ауылға барса сөзде сында көп болады деді. Етегіңе ие бол, елге күлкі болма деп қайта-қайта ескертіп отыратын. Солай тәрбиеленіп өстім. Күнге күймеген аппақ денем, ұзын шашым, мың бұралған белім бәрі көзге түсетін. Өзімді сұлумын деп айтпасам да, елдің назары маған ауатынын сезетінмін. Университетті бітірген соң тағдыр мені ауылға алып келді. Жігітім ауылдың тумасы. Сөзіне сеніп, жүрегіме үміт байлап тұрмысқа шықтым. Сол сәтте мен ештеңеден қауіптенген жоқпын, тек бақытты болам деп ойладым. Ауылға түскен алғашқы күн, даладағы самал шаң, мал иісі бәрі маған жат еді. Бірақ ауылдың қарапайым тіршілігі жүрегіме бір жылылық сыйлағандай болды. Сол сәттен бастап мені бір жанар мазалай бастады. Күйеуімнің інісі, ол менен 1-2 жас кіші екен. Үйге алғаш кіргенімде көзіме тура қараған сол еді. Қарашығынан әлдебір отты, жасырын құмарлықты сезгендей болдым. Жүрегім дір ете қалды. Алғашында мән бермедім. Жас қой, балалық шығар деп ойладым. Бірақ күн өткен сайын оның көзқарасы мен қимыл қозғалысы ішімде бір белгісіз сезім оятты. Таңертең өріске сиыр айдауға шықтық. Ол міндетті түрде жанымда жүретін. Қолымнан арқанды тартып алып, жеңеше, сіз шаршайсыз ғой дейтін. Жымиып қана қоятын, бірақ жүрегім әлдеқайда тезірек соғатын. Кешкісін қорада көмектесіп жүрсе, әдейі арқаннан ұстай алатын. Сол бір қысқа жанасу денемді ыстық қылып жіберетін. Мен үндемедім, бірақ өзімнен қорқа бастадым. Кейде ас дайындап жүрсем, үнсіз тұрып қарайтын. Қарашықтары мені шешіндіріп жатқандай ішіме от тастайтын. Мен көзімді тайдырып әкетсем де, денем дірілдеп, бір белгісіз құмарлықты сезіп тұратын. Іштей, жоқ, бұл күнә, мен келінмін, ол қайын, бұлай болмау керек деп өзім тежейтінмін, бірақ жүрекке әмір жүрмейді екен. Құдайдың сынағы ма, әлде құмарлықтың күші ме, білмеймін, бірақ сол күннен бастап менің тыныштығым жоғалды. Келін боп түскеніме ай толмай жатып ақ, жүрегім тыныштықтан айырылды. Күн сайын бір сәт қайнымның көзіне түссем, әлдене дірілдеп қоя беретінмін. Өрісте кешкі күн қызарып бататын жақ. Сиыр айдап келе жатқанбыз, қолымдағы шыбыртқаны тастай салып, жеңеше, сізге жараспайды деп күлді. Даусының тембрі тым жұмсақ шықты. Мен сыр бермей жымиып қойдым, бірақ жүрегімнің кеудем шығып кетердей болды. Кенеттен аяғым сүрініп кетіп құлап қала жаздадым. Ол қолымнан ұстап үлгерді. Құдды денемді отқа тастағандай болды. Саусақтардың ыстығы алақанымнан жүрегіме жетті. Мен тез қолымды тартып алдым. Рахмет дедім даусым дірілдеп. Ол болса үнсіз жымиды. Бірақ сол үнсіздіктің ішінде мені әлдеқашан иеленіп алған сияқты еді. Түнде төсегімде жатсам да ұйқым қашатын болды. Күйеуім қасымда тыныш қана ұйықтап жататын. Бірақ менің қиялым басқа жақта. Сол жас жігіттің жанарына кетіп қалды. Өзімді іштей жек көрдім. Құдайым, неге бұлай? Бұл күнә ғой деп жас төктім талай рет. Бірақ таң ата қайтадан сол отқа күйіп жүре беретінмін. Бір күні ас бөлмесінде екеуміз ғана қалдық. Мен қамыр жайып отырғам. Ол қасыма келді де үнсіз иығымнан ұстай берді. Жүрегім дүрс ете түсті. Не істеп тұрсың дедім қатаң дауыспен. Жеңеше, сізді ойламай қоя алмай жүрмін деді сыбырлап. Сол сәтте қолымдағы ұнға малынған қамыр домалақтап жерге түсіп кетті. Мен оған қарауға батпадым. Тек ішімде әлдене үзіліп кеткендей болды. Ол иығымнан қолын жайған алып сыртқа шығып кетті. Менің тізем дірілдеп отырып қалдым. Сол күннен бастап құмарлық жасырын сөзден ашық мойындауға айналды. Күндер өтті. Біз бір-бірімізге жақындай бердік. Әуелі өрісте, кейде қорада. Көзіміз түйіссе, ішіміздегі от лап етіп жана жөнелетін. Мен қолымнан келгенше қарсы тұрдым. Бірақ әрбір жанасу, әрбір көзқарас мені әлсірете берді. Ақыры бір кеште күйеуім сыртта болған. Мен аулада кір жаюға шыққанмын. Қайным үнсіз келіп, құшарлана арқамнан құшақтай алды. Жүрегім шыдамай дір етіп тоқтап қалғандай болдым. Қойшы, бұлай болмайды дедім. Мен сені сүйем жеңеше, бұған қарсы тұра алмаймын деді ол, даусы дірілдеп. Сол сәтте мен қарсыласудың бәрінен айырылып, оның құшағында еріксіз еніп кеттім. Сол сәттен кейін менің жанымда екі дауыс күресе бастады. Бірі, жоқ, сен келінсің, бұл күнә, өз-өзіңді тоқтат дейді. Ал екіншісі, жүрекке әмір жүрмейді. Сен де әйелсің, құмарлықтың отына ерік бер, деп сыбырлады. Осылай арпалысып жүрдім. Бірақ қайнымның жанары ыстығы бәрі мені әлсірете берді. Бір күні күйеуім үйде болмады. Үйде мен екеуміз ғана қалдық. Қолымда кір жууға арналған су тұр еді. Еденде отыра қалып кірді ысқылай бастадым.
Осы кезде ол есіктен кірді. Жеңеше, көмектесейін бе деді. Жоқ, сен бар дедім. Бірақ ол кетпеді. Жаныма тізерліп отырды. Саусақтары қолыма тиді. Сол сәтте бойымнан бір ыстық толқын жүріп өтті. Қой дедім мен, әлсіз үнмен. Қоймаймын, өйткені мен сізді сүйемін. Сен де сезесің ғой деді. Солай дегенде көзімнен жас шығып кетті. Мен үндемедім. Үндемегенім келісім сияқты еді. Ол екі алақанымен бетімді ұстап ернімнен сүйді. Кейін екі анарымды сипалай бастады. Алғашында қарсыласқандай болдым. Бірақ бір сәтте бүкіл бойым босап, еркімнен айырылдым. Өмірімде бірінші рет жүрегіммен тәнім бірдей дүрсілдеп шымырлап кеткендей болды. Осылайша біз тыйымды бұздық. Түн қараңғысы бізді жасырды. Жастыққа батқан жасым мен ыстық демім араласып кетті. Сол сәтте ұятта үрейде жоғалып, тек құмарлық қана үстемдік етті. Мен алғаш рет әйел ретінде өзімді толығымен бердім. Ол болса жас жалын құштарлықпен құшағын қыса түсті. Таң атқанда ғана мен шошып ояндым. Жанымда қайным жатыр. Кеудемде бір жағынан тәтті діріл, екінші жағынан қарадақтай қорқыныш. Құдайым, біз не істедік деп сыбырладым. Ол болса мені құшақтай түсіп, бұл махаббат, еш өкінбе деді. Бірақ жүрегімді күдік ұялай бастады. Алғашқы тыйым бұзылғаннан кейін біз тоқтай алмадық. Өрісте, мал айдағанда да, қорада жем беріп тұрғанда әрбір мүмкіндікті пайдаланып, бір-бірімізге құштарлықпен ұмтылатынбыз. Бір күні бір ауылдың келіні маған қарап күліп қойып, сізді өрістен жиі көретін болдық қой, қайныңызбен бірге деді. Мен жүрегім өте қалды. Көзімнің астымен қарасам, ол астарлап айтқандай жымиды. Сол сәттен бастап ішімде үрей күшейе берді. Халықтың сөзі оқ, ел білгенін жасырмайды деп ойладым. Күйеуім де өзгере бастады. Бір күні қасыма келіп, сен соңғы кездері суып кеттің, жүрегіңде басқа біреу бар ма деді. Мен шошып кеттім. Жоқ, неге олай дейсің дедім, жалтара. Ол болса ауыр күрсініп арқасын беріп жатып қалды. Сол түні мен ұйықтай алмадым. Бір жағында адал күйеуім, бір жағында тыйым салынған, бірақ құмарлықпен жанымды өртеген қайным. Қайным күннен күнге өзгеріп бара жатты. Бір күні қорада жалғыз қалғанда ол маған сыбырлап айтты. Жеңеше, біз өмір бойы осылай күнәға батып жүре алмаймыз. Бір шешім керек деді. Қандай шешім дедім. Ағаның орнында мен болсам, сен бақытты болар едің ғой деді. Жүрегім өте қалды. Жоқ, олай айтпа дедім. Ол үндемеді, бірақ жанарында түнерген көлеңке қалды. Сол күндердің бірінде күйеуімнің қалада жұмыстары болып көлікке отырды. Мен есік алдында шығарып салып тұрдым. Қайным да қасымда жүрді. Күйеуім жымиып, жеңгеңе қарап қой, көмектесіп жүр, мен келемін деді інісіне. Ал ол болса үнсіз басын ғана изеді. Көлік ауылдың шетіне қарай бұрылғанда мен қол бұлғап қала бердім. Бірақ дәл сол сәтте жүрегім шым ете түсті. Әйелдің түйсігі ме, әлде бір белгі ме, түсінбедім. Кешке жаман хабар жетті. Күйеуім көлігінен ағашқа соғылып, о-дүниелік болыпты. Көліктің тежегіші істемей қалған екен. Жан дүнием ойран болды, жер астына түсіп кеткендей болдым. Ал жанымда үнсіз тұрған қайнымның жүзінде көз жасы жоқ еді. Тек біртүрлі жеңіл тынысталғандай болды. Сол сәт менің жүрегімнен найзағай түйреп өткендей ой пайда болды. Жоқ, бұл кездейсоқ емес, бұған оның қатысы бар ау. Алайда дәлел жоқ, даусымды шығаруға дәрменім жоқ. Күйеуімнің қазасы мені түнекке қамады. Жүрегім өртеніп кетті. Көзі жұмылған күйеуімді көргенде жер мен көктің ортасында жалғыз қалғанымды сездім. Жаназада бүкіл ауыл жиналды. Әркімнің жанарында аяныш бар. Қаланың қызы ауылға келіп еді, енді ерін жұтып қайнысына телміріп отыр дегенді естігендей болдым. Әйелдің түйсігі алдамайды, жұрт бірдеңеден сезіктеніп жүрді. Ал қайным жаназада көз жасын сығып шығарғанмен жанарында біртүрлі тыныштық, тіпті қанағат бардай көрінді. Уақыт өтті. Бір үйде бірге қалдық. Алғашында мен оны қууға, алыстауға тырыстадым. Бірақ ол маған қайта-қайта келді. Жеңеше, енді сен меніксің, бізді тағдыр қосты деді. Ал мен көз жасымды тыя алмай, соның құшағында қайта-қайта түсе бердім. Құмарлық бұрынғыдан да арта түсті. Түндеріміз оттай өтті, бірақ таң ата жанымды өртейтін өкініш пен кінә сезімі жанымды жегідей жеді. Айлар өтті, мен жүкті болмадым. Әр ай сайын үмітпен күтіп, үмітсіз күйреп отыра бердім. Дәрігерге де қаралдым, бәрі дұрыс деді, бірақ сәби болмады. Күнәға толған құмарлық бізді бақыт әкелмеді, керісінше жанымызды тозақ айналдырды. Кейде түнде терезеге қарап отырып, жанымна жылап айтатынмын. Егер мен уақытымда тоқтасам, күйеуім тірі болар еді.
Жылдар өтті, біз екеуміз әлі бірге тұрамыз. Бірақ бір үйде шаттық та күлкі де жоқ. Бала сүйе алмадық. Ауыл іші бізге үнемі күдікпен қарады. Бір күні ата-анамды айтты: балам, Алла әділ, ханмен келген бақ береке әкелмейді, қара басқан қуаныш көпке бармайды деді. Сол сөз жанымды тіліп өтті. Менің көз жасым тоқтамады. Ең қиыны түн ортасында оянып кетсем түсіме күйеуім кіретін. Қолына қанды тежегіш ұстап маған тесіле қарайды: сен мені сатып кеттің. Содан кейін мен жан даусымен айқайлап жылайтынмын. Қазір ойлап қарасам, құмарлық ешқашан бақыт әкелмейді екен. Ол тек жүректі өртеп, өмірді тозаққа айналдырады екен. Жастықтың жалына ергендер, бір сәт ойланыңдар. Бақыттың жолы адалдықта ғана. Құрметті оқырман, өмірден алынған сабақ болар оқиғаларды тыңдағыңыз келсе, менің арнама тіркеліп, лайк, комментарий жазып қолдап кетіңіздер. Келесі кездескенше.